Urban Forum Kazakhstan дегеніміз не? Urban Forum Kazakhstan – коммерциялық емес ұйым. 2015 жылдан бері біз Алматыда, ал 18 жылдан бастап Қазақстанның басқа қалаларында да жұмыс істеп келеміз. Біздің барлық жобаларымыз қалалардың орнықты дамуына, сарапшыларды тартуға және тұрғындардың шешім қабылдауға қатысуына бағытталған. Жайлы қала ортасы мен қауіпсіз көшелер тартымды қоғамдық кеңістік пен қозғалысы аз азаматтарға ыңғайлы орта, тиімді қоғамдық көлік пен велоинфрақұрылым осындай әлемнің алдыңғы қалаларындағы көрсеткіштердің бәрі бізде де бола алады. Біздің мақсатымыз қазақстандықтарға осыған қол жеткізуге көмектесу. Біз қалай жұмыс істейміз? Қала үдерістеріне қатысушылардың барлығының, яғни қала тұрғындары, билік және бизнестің арасында ашық әрі тең құқылы диалог орнатылуға тиіс. Бұл үшін біз барлық жобаларға қолдануға болатын алгоритм әзірледік. Оған сәулетшілер, урбанистер, әлеуметтанушылар және Қазақстан мен шетелден басқа да мамандар тартылады. Біз кез келген өзгерістің мәселені жан-жақты зерттеуден бастауға тиіс екендігіне сенеміз. 5 жылдық жұмысымыз барысында біз ондаған зерттеулер жүргіздік. Олар күрделі жалпы қалалық тақырыптарда да, өз алдында жергілікті деңгейде де болды. Мысалы, біздің қаланың балаларға деген достастығына қатысты зерттеуіміз ТМД-да үздік деп танылса, реновация жобамыз Қазақстандағы қала кварталдарына байланысты жүргізілген алғашқы кешенді зерттеу болды. Зерттеуден кейін біз шарапшылар ортасында консультациялар жүргіземіз. Мұнан соң нәтижелер мен ұсыныстарды қоғамдық талқылауға шығарамыз және ұсыныстарымыздың іске асуы үшін жұмыс істейміз. Біз қатысу бюджетінің тетіктерін жетілдіруге көмектестік. Жол қауіпсіздігі мен орнықтырылған көлік мәселелеріне қатысты әкімдіктермен ынтымақтастық жасадық. Ал Астанада қала тұрғындарының сұраныстары мен әлемдік тәжірибені зерттей келе, біз қоғамдық кеңістіктердің үлкен фестивалін өткіздік. 2017 жылдан бастап біз сарапшылар мен тұрғындарды Алматыдағы сәулет және жоспарлау шешімдерін қабылдау ісіне тартуға қол жеткізудеміз. Осы уақыт ішінде үдерістер ашыға бола түсті, алайда олар тиімді болуы үшін алда әлі көп жұмыс істеу керек. Сондай-ақ, біз қала тұрғындарының кішкентай аудандық және аулалық бірлестіктерінен бастап, үлкен кәсіби топтарына дейін әртүрлі қалалық бастамаларына қолдау көрсетеміз. Олардың біреулері экология саласына жұмыс істесе, екіншілері аулаларға мұзайдын жасады. Үшіншілері қала мұрасын зерттеуде. Соңғы 2 жылда біз бүкіл Қазақстан бойынша урбанистік бастамалардың тұтастай желісін қалыптастырдық. Тағы да біздің өз дизайн жобаларымыз бар. Urban Forum Kazakhstan құрамындағы сәулетшілер командасы бірлесіп жобалау әдісімен әртүрлі форматта қоғамдық кеңістіктер жасайды және жаңа жобаларға есігін айқара ашады. Осындай орындарының бірі Алматыдағы Қарасу ықшам ауданындағы ауқымды трансформацияның басталуына түрткі болды. Ол кеңістіктің әлеуетті және қажеттілігін көрсетті. Және енді мұнда Urban Forum Қазақстанның қатысуымен әзірлеген үлкен рекреациялық аймақ құрылды. Біз сонымен қатар ауылдармен де жұмыс істейміз және парклеттермен тәжірибе жасаудамыз. Ал жайлы қала туралы заманауи көзқарасты көбірек адам қолдау үшін урбанистика туралы әлемдік білім көпшілікке қолжетімді болу керек. Бұл үшін біздің «Қалалар мен адамдар» атты білім беру бағдарламамыз бар. 2017 жылдан бастап біз Қазақстанда әлемдік ауқымды сәулетші, урбанист, ғалым және көлік инженерлері мамандарының ондаған дәрістерін өткіздік. Ақыр аяғы біз қалалардағы дұрыс өзгерістерге деген қоғамдық сұранысты қалыптастыру үшін маңызды тақырыптарда ақпараттық науқандар өткіземіз және қызықты видеолар түсіреміз. Біз үшін қалаларымыздың мәселелерін қалай шешу керектігі және олардың әлеуетін қалай пайдалануы жайлы мүмкіндігінше көп адамның білгені маңызды. Біз сарапшының пікірін білдіреміз, қажет болса сынаймыз, бірақ әрқашан балама шешу жолын ұсынамыз. Бұл көшелердің кеңейту жоспарларына да, нәсірлік жаңбыр кәрізінің мәселелеріне де қолжетімді орта немесе бас жоспар мәселелеріне де қатысты. Ал Алматыдағы жылдам жүретін трамвайды қолдау науқаны шеңберінде біз қаланың шеткерлі аймақтарындағы көлік мәселелерін көрсеттік.
бірнеше тәулік ішінде біз петициямызға 1000-нан астам қол жинадық. Арман Алматы арнайы жобасы бір объектіні егжей-тегжейлі зерттеу арқылы бүкіл қаланың тарихи терең зерттеу жобасы сәулет мұрасын сақтап қалу тақырыбын көтерді. Біз Алматының сәйкестірілуіне жаңаша қарадық және Арман кинотеатрының тарихи кезеңдерінің ауысу кезінде жоғалған қасбет элементтерінің бірін сызбаларда қалпына келтірдік. Біз қандай тақырыптарды көтереміз және нені маңызды деп есептейміз? Орталыққа кірмейтін аудандарды дамыту, қолжетімді орта, бала мен достық орнатқан қала, бірлесіп жасалатын жобалау, қоғамдық кеңістіктерді дамыту, қала көлігі, жол қауіпсіздігі, орнықты даму, резилиенс, сәйкестендіру. Зерттеулер, ұсынымдар мен науқандар біздің ұсыныстарымызды біліктің немесе бизнестің қабылдайтынына кепілдік бермейді. Алайда біз ең жақсы шешімдерді іздеу және диалогқа келу, жақсы өзгерістерге қол жеткізудің ең дұрыс тәсілі болатынына сенімдіміз. Қалалық диалогқа қосылыңыздар. Сіздердің қатысуларыңыз өте маңызды. Қала тұрғындары неғұрлым белсенді болған сайын, соғұрлым қала тұрғындарының мүдделеріне жауап беретін, әрқайсымызға жағдай жасап, қолайлы орта қалыптастыратын, жайлы қалада өмір сүреге деген мүмкіндігіміз де көбірек болады. Біздің жаңалықтарымызды әлеуметтік желілерде оқыңыз. Бізге хат жазыңыз және астындағы сілтеме бойынша қаржылық көмек жасап, бізді қолдаңыз.